сол мемлекетіміздің алға қойған міндетін, тәртібін орындау арқылы жеңіске жетеміз. Жеңістен ертеңде үлкен бір күніміз туып, сол бақытты ғұмыр кешерміз. Мұндайда бүріндемей тұралар кім, індеттен жеке дара шығалар кім, халқым жұрт қол ұстасып бірге болар, бар әлемде басталды бұралаң күн. Күнді торлап тамаша айды бұзған, арылып қара мұңды қайғымыздан, мұңнала ұмтылып әл талай, ақтаңымыз атады алдымыздан. Тағдырдың салғанына бағынамын, елімнің амандығы сағынарым. Ел халқым Қазақстан Алатаудан тік тұрып шырқап шығар әнұранын. Бүршіктеп наурыз айы бүрлеп өтсін, Қазақстан шуақты күнге жетсін. Қазақтың отанында бір тұратын бар халқым сол бір күнге бірге жетсін. Бар халқым сол бір күнге бірге жетсін. Тәуір самалы, жақсылықтың алтын күрегі болғай. Бізде бір отан бар, ол Қазақстан. Қасым-Жомарт Тоқаевтың осы сөзі менің жүрегімде ғана емес, аспанымда жазулы тұр. Ендеше сол отанымызды сақтауға салсайық. Отан деген біздің өміріміз, денсаулығымыз қорғалуда. Көзге көрінбейтін қара өлімге көмектеспейік. Қара өлім біздің де есігімізді қағып, төрімізге шығуға ұмтылуда. Қара өлімге қарсы күш біріктірейік. Айтыңыздаршы, үкімет бізге той жаса, көкпар сауық құр деп айтпа, тыйым сал. Ендеше осы шараларды орындауға тырысайық. Өміріміз үшін, амандығымыз үшін, қымбатты аналар, әйелдер, әр шаңырақтың амандығы сендерге де байланысты. Біз бірімізге біріміз көмектесіп, аман қалудың әрекеттеріне атсалысайық. Құрметті президент мырза, ауылдардың, қалалардың түтіні түзу шығу үшін жасап жатқан барлық шараларыңызды қолдаймын. Біз тірі қаламыз. Болыңыздар, отбасыларыңызбен, балаларыңызбен, жақындарыңызбен бірге болыңыздар. Өздеріңізді қызықтыратын көркем әдебиет туындыларымен танысыңыздар. Қалай болғанда да бұна келіп жатқан жағдаймен біз бәріміз бірлесіп күресуіміз керек. Басымыз аман болсын, бауырымыз бүтін болсын, ауырмайық, сақтық шараларын ұстанайық. Олға жетпес екен деген ішкі жан дүниемде қорқыныш бар, үрей бар. Егер ауылға жетсе, не боламыз деген сұрақтың жауабы жоқ. Сондықтан жеткізбеудің жолы, мен басқасын біле алмаймын. Осы қазіргі биліктің айтып отырған, мемлекеттің айтып отырған қатаң тәртіп, үйде болайық дегенге сену керек шығар. Үйден шықпау керек шығар. Бәлкім біз сонда таратпаспыз, жоқтырмаспыз ештеңені. Дегеннен басқа амал жоқ. Осыған бір әрқайсымыз ішімізден біреу үшін емес, өзіміздің отбасымыз үшін ойлансақ дұрыс болар ма деп ойлаймын. Қадірлі ағайын, кімнің не айтатынын қайдан білейін? Мен бірақ сол баяғы айтып жүрген сөзімді ары қарата қолданғым келеді. Ауырмайық, бай, қуатты болайық. Ұлы абай айтқандай, қартайды қайғы ойлады құлғайды арман деп, мына қатерлі дерт елімізге келген әрине бір ауыр кезең болып тұр. Бұл кезеңде енді жасым ұлғайған шақта қазір үйқамақта отырғанда үйде отырмыз. Бірақ өзі бір айдан бері мен бірнеше өлең жаздым осы аты жаман дерт туралы. Арылған, қартайып қайғы ойлайтын заман келді. Әрине бұл енді бір сәтті көңіл күй, жалпы ағайынға, туыстарға айтарым, әрине үйде отырайық, жақсы тамақ жейік, әсіресе жасылайған кісілер. Көп болып шыдайық, қазақ көптен көрген ұлы той дейді ғой. Қалай болса да бұл дерттен аман есен құтылармыз сол. Бір Алла жар болсын. Мұсылман елі, қазақ елі осы індеттен аман есен шығуына тілектеспіз. Қиындықты бірге жеңеміз. Дүниені жайлап алған
нәубеттің алдын алу үшін үйден шықпауға, барлық сақтық шараларын қолдануға шақырамын. Бұл нәубет бүкіл 104 елді жайлап отыр, бүкіл әлемнің. Бұндай нәубет бұрын соңды болмаған. Сондықтан өзіңіздің, отбасыңыздың, туыстарыңыздың, жолдас жораларыңыздың, әріптестеріңіздің саулығын тілесеңіз, үйден шықпай, барлық сақтық шараларын қолдануды шақырамын. Өздеріңіз көріп отырған мына бір індет, коронавирус, күн сайын өршіп келеді. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Сондықтан мемлекет бекіткен тәртіпке бағынып, дәрігерлердің сөзіне құлақ асып, тазалық ұстап, сабырлық сақтайды. Осы бір өтпелі кезеңде бәріміз бір болайық, жақсылықтан үміт күтейік. Бәріміз біргеміз. Балағыммен келемін, біреудің шашыммен келемін, ешкім білмейді. Біз көрінбейтін жаумен күресуді бастадық. Сондықтан мемлекет қабылдап отырған тәртіптік жағдайды бәріміз де соған көшейік және сол тәртіпті сақтайық әрқайсымыз. Біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін аман болайық, тәртіпке бағынайық, үйде отырайық. Қадірлі ағайындар, қазіргі елдің елең алаң уақытында мемлекетіміз тарапынан жасалынып жатқан қамқорлық, тәртіпке шақырып жатқан іс-әрекеттің барлығына біз бір кісідей, бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай қарауға тиістіміз. Өйткені тәртіп керек. Мемлекет қолынан келген бар шаруаны жасап жатыр. Әлемді жайлаған індет, оған көп көлемдеп сол індетті бетін қайтару үшін күндіз-түні жарғақ құлақ жастыққа тимей жүрген, тәртіпті ұйымдастырып жүрген ақ халатты дәрігерлерге, ұлттық қауіпсіздік комитетіне, ішкі істер органдарының қызметкерлерінің барлығының еңбектеріне біз құрметпен қарауымыз керек. Солардың айтқан сөзін тапжылмай орындауымыз керек. Бір-бірімізге жасаған қамқорлығымыз, мемлекетімізге жасаған қамқорлығымыз сол. Үйде әркім өзінің отбасы ошақ қасында отырып, Құдайдан елдің, жұрттың тілеуін тілеп, осы мемлекетке әрқайсымыз бір-бір тұлға азамат ретінде болуымыз керек. Сондықтан қадірлі ағайын, кеше президентіміз де осы алағайлы, бұлағайлы күндерге қабылданып жатқан жарлықтардың барлығын жан-жақты халыққа түсіндіріп беріп жатыр. Ендеше ел басшыларының айтқан сөзіне сеніп, сол жасалып жатқан қамқорлыққа өзімізде үлесімізді қосу үшін үйімізде отырайық және бір-бірімізге осыны ескеріп